Пәтер жалға беріп, бірақ салық төлемей жүргендерге 55 мыңнан бастап 369 мың теңгеге дейін айыппұл салынады. Кірістер комитеті салықтан жалтармай, ашық жұмыс істеуге шақырады. Егер заңсыз табыс тапсаңыз, қомақты сома төлеуіңізге тура келеді. Жалпы мұндай пәтер иелері қалай анықталады? Қанша пайыз салық төлеу керек? Бұл туралы Кірістер комитеті департаментінің сарапшысы Ерсайын Көптілеу айтып беруге дайын. Ерсай Мырза, жеке кәсіпкер ретінде тіркелмеген азаматтардың пәтерді жалға беріп отырғанын қалай анықтайсыздар? Қайырлы кеш студия. Өздеріңізге белгілі, салық органдарының негізгі міндеті бұл Қазақстан Республикасының салық заңнамаларының сақталуын, бюджетке төленетін салық және міндетті төлемдер туралы міндетті төлемдердің толық және уақытылы төленуін қамтамасыз ету болып табылады. Осы аталған шараларды жүзеге асыру мақсатында салық органдарының тарапынан бақылау, салықтық бақылау шаралары жүзеге асырылады. Атап айтқанда, камералдық бақылау жүргізіледі. Бақылау шаралары бұл мемлекеттік кіріс органдарында бар мәліметтерді салыстыру арқылы жүзеге асады. Яғни тиісінше камералдық бақылау жүргізу кезінде бұзушылық айқындалған факті бойынша ақпараттар бойынша айқындалады. Сонымен қатар мемлекеттік кірістер комитеті және ішкі істер министрлігімен екі жақты бұйрығы негізінде пәтерді жалға беруші азаматтарды анықтау және есепке алу жүргізіледі. Және есепке алынған азаматтарды жеке табыс салығын төлеуші және дара кәсіпкер ретінде тіркеу жұмыстары жүзеге асырылатын болады. Егер бұзушылықтар айқындалған жағдайда салық төлеушілерге хабарлама жіберіледі. Пәтерді жалға беру үшін міндетті түрде жеке кәсіпкер ретінде тіркелу керек пе? Егер тіркелетін болса, қандай салық түрін таңдайды? Бұл жерде салық міндеттемесін орындаудың бірнеше түрі бар. Оны атап өтсек, бірінші мүлкін жалға берген азамат дара кәсіпкер ретінде тіркеліп, өзінің таңдаған салық режиміне байланысты салық төлей алады. Егер дара кәсіпкер ретінде тіркелу қазір е-салық бизнес қосымшасы арқылы онлайн түрде жүзеге асырылады. Екінші жағдайда сіз дара кәсіпкер ретінде тіркелместен жеке табыс салығын төлей аласыз. Ол үшін кірістер мен мүлік туралы декларацияда 10% мөлшерлемемен жеке табыс салығын төлеу міндеттеледі. Үшінші жағдайда, егер жалға беруші өзінің мүлкін салық агенттеріне жалға берген болса, онда жеке табыс салығы бойынша есептеу, ұстап қалу және төлеу жұмыстарын салық агенттері жүзеге асыратын болады. Ерсай Мырза, тағы бір сұрақ. Пәтерін жалға беріп отырған адам табысының қанша пайызын салық ретінде төлеу керек? Егер декларацияны жеке тұлға ретінде тапсырсаңыз, онда кірістің 10% мөлшерінде салық төлейсіз. Ал егер сіз дара кәсіпкер ретінде тіркелсеңіз, арнаулы мобильді қосымша арқылы, болмаса патент арқылы арнаулы салық режимдерін қолдасаңыз, 1% көлемінде салық төлейсіз. Сонымен қатар, бізде оңайлатылған арнаулы салық режимі бар. Ол бойынша 3% мөлшерлемесінде салық төлейсіз. Рахмет, бізбен тікелей байланысқа шыққан Кірістер комитеті департаментінің сарапшысы Ерсайын Көптілеу болатын.